күн мен түн теңелген қасиетті Наурызды Алматы жұрты да тумандатып тойлауда. Биыл алғаш рет қалада дәстүрлі мерекеге орай Наурыз шеруі өтуде. Жалпы халықтық шараның жаңа форматы туралы әріптесім Аршын Кемелжан тікелей байланысқа шығып айтып береді. Қайырлы күн, Аршын, Наурыз шеруі қалай өтіп жатыр? Халық қанша шақырымды жаяу жүріп өтті? Қайырлы күн, Марал. Келіп жеткен Наурыз мерекесі құтты болсын. Түркі халықтарына ортақ жаңа жылда Алматыда тойлау басталып кетті. Биылғы жаңалықтардың бірі Наурыз шеруі. Шерудің шырайын келтіру үшін Қыдыр ата мен жер ана көшті бастады. Бұдан кейін ұлттық киім киген қатысушылар дауылдатып, думандатып, сақталық қойылыммен көшті жалғады. Көш Абай даңғылы бойындағы Қазақ мемлекеттік цирк алдынан бастау алған болатын. Бір сағаттан аса жүрген шерушілер қазір Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театры алдына жетті. Ендіше шеруге қатысушылардың құттықтауына кезек берсек. Армысыз, бүгінгі Наурыз мерекесімен отандастарды құттықтап жіберсеңіз. Ассалауму алейкум, қазақ елі. Осы тамырын тереңге жайған барша түркі тілдес халқының әз Наурыз мерекесімен шын жүректен сіздерді құттықтаймын. Еліміздің ынтымағы ешқашан ыдырамасын, түгілікті түтініміз тура ұшып, осы отымыздың басындағы, ошағымыздың қасындағы ата апаларымыз, әке шешелеріміз аман болсын. Әз Наурыз құтты болсын, баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймын. Көп рахмет. Әрмен қарай ойыссақ, шерудің құрамында Алматы қаласының мәдениет мекемелері, ұлттық мәдени орталық өкілдері, ұлттық жоғарғы оқу орындарының студенттері мен оқытушылары, саятшы бүркітшілер және қала тұрғындары бар. Жалпы бұл шеруде 2000-ға жуық адам жаяу жүріп өтті. Ал ертең Астана алаңында Жібек жолы мен Панфилов көшелерінің қиылысында және Алматы арена спорт кешенінде 7 орында қалалық Наурыз мерекесі қанатын кеңге жаяды. Ал біздің шеру бүгінмен осы аяқталды. Дәл қазір мендегі ақпарат осы. Наурыз мерекесі құтты болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Тікелей байланыста болған әріптесім Аршын Кемелжан. Жалғастырсақ.